Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев жоғарғы сот кеңесінің төрағасы Анатолий Смолинді қабылдады. Төраға елбасыға жоғарғы сот кеңесінің 2017 жылы атқарған жұмысы мен Қазақстан студияларының 7-ші съезінде айтылған тапсырмаларының орындалу барысы туралы баяндады. Елбасы өз кезегінде аталған саланы жаңғырту үшін сапалы кадрларды іріктеудің маңыздылығына тоқталып, ұлт жоспарының 17-ші қадамының жүзеге асу барысы жайында да сөз қозғады. Бұдан бөлек Анатолий Смолин мемлекет басшысының алдында жолдау аясында туындаған тапсырмалар мен құқықтық реформа аясындағы жұмыстардың іске асуы жайында баяндады. Меняем законы для обеспечения верховенства закона. Мы сделали автономный высший судебный совет, который никому не подчиняется, объективно подбирает этих людей. Но это повлияло на качество кадров? Конечно, конечно, повлияло. Алдымен мамандарды сот қоғамдастығы, кейін соттардың өзірі іс-қимыл кеңесі тексереді. Сондай-ақ әрбір үміткермен кездесу өткізіліп, білім біліктілігі ескеріледі. Ал нәтижесі жоғарғы сот кеңесі отырысында жарияланады. Оған фемида өкілдері мен құқық қорғау органдарынан 16 адам мүше. Солардың мақұлдауымен үміткер қызметке тағайындалады. Идея была подбор кадров совершенно улучшить. Да. Не в угоду вышестоящих судов подбирается объективно, по опыту, стаж работы судей учитываем для назначения. Да? Вот это все должно привести к качеству подбора кадров лучших людей, которые ведут справедливые судейства, и люди довольны, люди за решением своих проблем идут в суд. И суд честно разрешает их проблемы. Вот за время вашей работы что вы заметили? Качество улучшилось. Улучшилось морально-психологический климат в судах. Қазір судьялардың моральдық-психологиялық жағдайы жақсарды. Саладағы мекемелердің өзірі байланысты нығайған. Әлемдік бәсекеге қабілеттілік рейтингі мәліметтеріне сүйенсек, қазақстандық фемида өкілдеріне халықтың сенімі едәуір артып келеді.